деструктивтік діни ұйымдардың бізге қауіпі, енді ол біздің дінімізді, яғни біздің ертең келе жатқан исламдың қазақтарға енгенін және де осы біздің дәстүрімізді мойындамайды. Осы арабта ғана ислам болған, ислам елі, араб елі ғана деп бөлмейміз. Солардың қазір бізге осы таңда біз соның бәрі модасында, анау баяғыда айтушы еді ғой, Құдайға шүкір, әлхамдулиллах, машалла деген сөздерді ағымдағы жігіттер көп алып кетті де. Қазақтар мұсылман болмаған деген мәселеге бұлар келтіргілі келеді де. Біз неге айырылып қалмадық мұсылман? Өйткені біздің ата бабаларымыз осы діннің бәрін бізге дейін осы жеткізіп әкеп берді ғой. Біздің иммунитетті көтеру үшін біздің өзіміздің қазақи идеологияларды келтірсе, біз қайдан шықтық, қалай келдік? Көптеген енді білімді азаматтар бар ғой, өзіміздің дәстүрімізді ислам мен тарихты араластырып келтіретін. Қазіргі таңда енді көп жастарымыз да, үлкен азаматтарымыз да ақпараттық желістерді толығымен қарап отыр. Соның ішінде деструктивтік діни ағым өкілдері де өздерінің идеологияларын енгізуде қарсы бағытта жұмыс жасау амалдарын жүргізіп жатырмыз. 1500-ден астам хабарлама жібердік, сол интернет сайттардан шығыңыздар деген. Бүгінгі таңда 1115 адам азаматы шығып, бірлесіп жұмыс істеумен ғана осы бір желіске келеміз деп ойлаймын.